Еліміздің оңтүстік аймақтарында ауа райының жылуына байланысты құрылыс маусымына дайындық басталды. Жамбыл облысының жолшылары ұзындығы 62 шақырым болатын. Орталық оңтүстік транзиттік дәлізінің күрті бұрыл байтал жобасындағы жұмыстарын жандандырды. Мердігер жол жабынның төменгі қабатын және жер қазу жұмыстарын жалғастырып, қажетті мөлшерде қиыршық тас пен битум іспеттес инертті материалдарын әзірлеп жатыр. Жоба аясында қиыршық тас мастикалық асфальт бетонның үстіңгі қабатын орнату жоспарлануда. Күрті бұрыл байтал автожолының 2152-2214 километр учаскесін қайта жаңарту жұмыстары Қазақстанның транзиттік әлеуетін дамытуға ерекше септігін тигізбек. Елді мекендер арасындағы көлік қатынасының жақсаруы өңірдің экономикалық дамуына алып келеді. Күрті бұрыл байтал автожолын қайта жаңарту жұмыстары үшін 123 бірлік жол техникасы жұмылдырылып, 243 жоғары білікті қызметкер жұмыс атқаруда. Жөндеу жұмыстары аяқталғаннан кейін автожол бірінші техникалық санатқа сәйкес болады, яғни көлік қозғалысы 4 жолақты жол жабынымен жүзеге асырылады. Әр бағытта 2 жолақ бойынша. Ерген қар суының қауіпсіз өтуін қамтамасыз ету мақсатында күрті бұрыл байтал жобасында 70 су өткізгіш құбырды орнату қарастырылған. Бүгінде оның 68-і орнатылып, ал қалған 8 құбыры биыл жоспарлануда. 2024 жылдың соңына дейін жобаны толық аяқтау жоспарлануда. Наргиза Төреқұл, Әлімжан Ақпаев, Шетек Ньюс.